Сәлем достар, мен сіздерге қазір бір-екі мысал оқып бергім келеді. Бірінші мысал I am reading a book. Екіншісі I am reading the blue book. Бірінші мысалда мен кітап оқып жатырмын, бірақ біз қандай кітап екенін білмейміз. I am reading a book. Қандай кітап екені белгісіз. Екінші мысалда I am reading the blue book. Ол кезде қандай кітап екені белгілі болып тұр. Көк кітап, яғни оның түрі, яғни түсі белгілі болып тұр. Яғни осы жерде және the артиклінің айырмашылықтары, артиклі белгісіздік не екені, қандай екені белгісіз болып тұрады, ал the артиклі қандай екені, оның түр-түсін анықтап береді. Мысалы, келесі мысал қарасақ, I have an apple, I have the big red apple. Яғни біріншісінде менде алма бар, бірақ біз оның қандай түсі екенін, қандай өлшемде екенін білмейміз. Ал келесі мысалда I have the big red apple, ол жерде менде қызыл үлкен алма бар деп тұр. Яғни оның мөлшері, оның түсі бізге білініп тұр. Яғни белгілі болып тұр. Осы тұста сіздерге мен an және the артиклдерін айтып өткім келеді. An деңізі белгісіздік артиклі. Мен n-нің айырмашылығы бірі ғана. Артиклі ол дауыссыз дыбыстардың алдында келеді. Мысалға a book. Өздеріңіз көріп тұрғанда a book, a pen. Ал an артиклі ол дауысты дыбыстардың алдында келеді. An apple, an orange. Бұның ережесі ол анық емес, қандай қанша екені белгісіз, тек бір затқа қолданылады. Ал the артиклі, өздеріңіз көріп отырғандай, the артиклі ол анық, қанша, қандай екені белгісіз, жекеше түрге де, көпше түрге де қолданыла береді. Мысалы, the red apple, the expensive pen. Не екені, қандай екені, қалай екені бізге белгілі болып тұр. Достар, осы мысалдарды жазып алыңыздар. Түсінікті болды деп ойлаймын. Егер сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Міндетті түрде жауап беремін. Сонымен қатар, менің каналыма тіркеле кетіңіздер.